Евроньюс оңтүстік кореялық Пхенчханда қысқы олимпиада ойындарына дайындық қарқынмен жүріп жатқанын хабарлады. Мұнда байрақты бәсекенің ашылуы мен жабылу салтанаты және жарыстардың негізгі бөлігі өткізіледі. Ал Каннында конькишілер бағын сынайды. Шана спортының құрамалары қазір жергілікті трассаны тексеріп үлгерген. Қатысушылар волонтерлердің жұмысына жоғары баға беріп, инфрақұрылымның да көңілден шыққанын айтып отыр. Инфрақұрылым біздің олимпиаданың басты жетістігі. Мәселен, Пхенчханнан Каннынға бір сағаттың ішінде жетуге болады. Жанкүйерлер конькишілер жарысын тамашалап, іле-шала шаңғышылардың өнерін қызықтай алады. Дейді олимпиаданың ұйымдастыру комитетінің өкілі Бай Кию Сун. Пхенчхан жаңа технологияларды белсене қолдануға кіріскен. Қысқы ойындар қарсаңында Сеул 5G байланыс желісін іске қосады. Басқа инновациялардың қатарында заттар ғаламторы, жасанды интеллект, атақты адамдардың голограммасы мен нақты уақыт режимінде сұхбат трансляциясын айтуға болады. Көбі сыбайлас жемқорлыққа былықты деп Ресей спортын айыптағанымен олимпиада ойындарының өзі де оңып тұрған жоқ деп жазады Guardian газетінің авторы Саймон Дженкинс. Публицистің пікірінше күллі олимпиадалық жобаны қайта қарап шығу керек. Бүкіл елдің туын алып тастап спортшылар әлем азаматтары ретінде ғана қатысуы керек. 5 желтоқсанда Халықаралық олимпиада комитеті президенті Томас Бах мәлімдеме жасап, Ресейдің олимпиада ойындарынан шеттетілгенін жария етті. Енді ресейлік спортшылар комитеттің бейтарап туы астында өнер көрсете алады. Бірақ Дженкинстің жазуынша көзбояушылық секілді мұндай жазаның берері шамалы. Дамыған елдердің үкіметтері спорт саласында озық көріну үшін үлкен спорттағы бейбастықты доғармайынша бәрі де бекер болмақ. Кез келген спортшы таланты болса, тау қопаруға боларын біледі. Бірақ осы биіктегі орныңды сақтап қалу үшін допингке жүгінуге тура келеді. Тұтас команданың нәтижесі саған тәуелді. Қала берді елің де саған арқа сүйейді. Өйткені мемлекет жеңіс медалін өз меншігіне санайды. Деп жазады Дженкинс. Халықаралық олимпиада комитеті тығырықтан шығудың жолын көрсеткендей, яғни спортшыларға бейтараптық ұстануды ұсынып отыр. Алайда жазықты болған елдердің спортшылары ғана емес, өзге сайыскерлер де жеке дара өз атынан өнер көрсетуі керек деп жазады Guardian авторы. Нью-Джерси хоккей командасының қорғаушысы Бен Лавджой өзінің миын ғылыми зерттеуге сеніп тапсырған ұлттық хоккей лигасының алғашқы ойыншысы ретінде тарихта қалды. Бұл спортшылардың басынан алған жарақаттың ми ауруына ұласатынын зерттеген ғалымдар үшін үлкен көмек болары анық. Хоккей менің сүйікті ісім. Сүйікті ісіңмен айналысқан қандай ғажап. Енді менің миымды зерттеу арқылы осы бір қатерлі ойынды қауіпсіз қылуға үлес қосқым келеді. Мен ғылымның мүмкіндігіне сенемін. Сондықтан осы іске бел будым. Лавджой осылай деп TSN ресурсына сұхбат беріпті. Спортшы өзінің көптеген таныстары мен достары осындай ауыр дертке тап болғанын жасырмайды. Өз елінің ұлы сумошысы атанған Харумафудзи Кохэй үлкен дауға қалып спорттан кететінін мәлімдеді. Осы жағымсыз жайттен кейін жапондықтарды ұлттық күресінің болашағы не болары алаңдатып отыр деп хабарлайды BBC. Жалпы сумо күресі Жапон тарихында 2000 жылдан бері бар. Бірақ Жапония күрестің осы түрінен дес бермейтін мемлекеттер қатарынан емес. Харумафудзиге дейін сумо күресінен 4 әлем чемпионы болған еді. Олардың үшеуі монгол алыптары. Төртіншісі өзі. Қазір жапондар сумоға спорт ретінде емес, өткенге құрмет іспетті қарайды. Сумоның қырсырын үйретер мектептерге оқушылар 15 жасынан қабылданады. Балуан атану үшін олар ауыр жаттығулар жасайды. Бұл сынаққа екінің бірі шыдай алмайды. Шамамен 650 сумошы 6 лиганың біреуіне алынады. Бірақ олардың 60-ы ғана іріктеледі. Ал төменгі лигалардағы жігіттерге ақша төленбейді. Тіпті жалақы алу үшін ең майталман балуанның өзіне 2-3 жыл тер төгуге тура келеді. Төменгі лигада ұялы телефон қолдануға тыйым салынған. Балуандар 2-ші лигаға ілікпейінше үйренуге рұқсат етілмеген. Қиын кезеңге тап болғанына қарамастан, сумо қазір кеңінен танымал. Араға 19 жыл салып, қаңтар айында Жапонияның алғашқы өз чемпионы пайда болды. Журналист Крис Гулттың айтуынша, бұл күрестің болашағы бұлыңғыр деп тон пішу негізсіз. Сондықтан ежелден келе жатқан сумо сайысы жоғалып кетеді деп алаңдауға себеп жоқ.